23 маусым еліміздің мемлекеттік қызметкерлерінің төл мерекесі. Осыған орай өңірде салтанатты іс-шара өтті. Естеріңізге сала кетейік, бұл кәсіби мереке 2013 жылы бекітілген. Осы ретте аймақ басшысы Нұрлан Ноғаев бірқатар мемлекеттік қызметкерін марапаттап алғыс білдірді. Салтанатты жиын алдымен мемлекеттік қызметшілер арасында ұйымдастырылған қолөнер көрмесінен басталды. Мұнда 30-ға жуық мемлекеттік қызметшінің қолынан шыққан туындылар қойылған. Өңірде 400-ден аса мекемеде 3000-ға жуық мемлекеттік қызметкер еңбек етеді. Барлығының мақсаты мемлекет мүддесін биік қойып елге адал қызмет ету. Салтанатты бас қосуда облыс әкімі мемлекеттік қызметшілерді кәсіби мерекемен құттықтап, еліміздің өсіп өркендеу жолындағы қызметтеріне табыс тіледі. Қазіргі таңда сол өздеріңіз берген анттарыңызға белгісіздер абыройлы қызмет атқарып келе жатырсыздар. Осы залда қатысып отырған қатыспаса да біздің арамызда жүрген мемлекет істерінің ардагерлеріне ерекше ризашылықтарымды айтқымыз келеді. Ұрпақтар сабақтастығы деген, биліктің институционалдығы деген ұғымдардың қазіргі таңда жарасымды жалғасы болып келе жатырғаны осы ардагерлердің ісін біздің жалғастыруымызбен көрініп келе жатыр. Елдің конституциясы мен заңдарын сақтауға, халқына адал да білікті қызмет етуге салтанатты түрде ант етемін. Мереке күні алғаш рет мемлекеттік қызметші атанған жастар салтанатты түрде ант қабылдады. Абыройлы міндеттің жауапкершілігін сезініп, мемлекеттік қызметтің табалдырығын аттаған мамандар отанға адал болып, кәсіби қызмет көрсетуге серт берді. Мерекенің қарсаңында біз біраз шаралар өткіздік. Соның ішінде сапалы мемлекеттік қызмет көрсетуші байқауы, соның ішінде мемлекеттік қызметшілердің арасындағы көрме, сурет салу байқаулары, соның ішінде спорт шаралары, сол сияқты көптеген шараларды өткіздік. Осы шаралардың барлығы мемлекеттік қызметтің имиджін көтеруге, мемлекеттік қызметшілердің жауаптылығын арттыруға, халқымыздың жағдайын жақсартуға бағытталған шаралар. Сондықтан бүгінгі мерекеміздің қарсаңында барлық Маңғыстау облысының мемлекеттік қызметшілерін мен шын жүректен мерекемен құттықтағым келеді. Бүгін жылдар бойы осы салада еңбек етіп келе жатқан тәжірибелі мамандарға үздік мемлекеттік қызметші төсбелгісі табысталды. Оған қоса облыстың әлеуметтік экономикалық дамуына қосқан үлесі үшін 20-дан астам сала маманы марапатталды. Солардың бірі 64 жастағы Серік Еңсегенов, мемлекеттік қызмет саласының ардагері 25 жыл тыңбай еңбек еткен. Шыншыл, шапшаң, тез, алдамайтын сондай болу керек мемлекет қызмет. Ешкімді алдын келген адамға сен кейін қараңыз дейтін әңгіме болмау керек. Бар ма? Көзінше бола ма? Болады деп айту керек. Болмаса заңын түсіндіріп айту керек. Болмай жағдайын. Кейін бола ма? Оны түсіндіру керек. Сонда ғана келген мемлекет орган мысалы айтайық әкімдіктен бастап келген мемлекет орындағы қызметші сондай қызмет істейтін болатын болса әрине халық оның көңілі толып отырады. Сондықтан сосын пара дейтін мәледен мынау мүлдем ойнада алмау керек, сыйлық дейтін, дәмет ет дейтін, халыққа адал қызмет істеу керек, берген антыңа сай болуым керек. Мен солай бағалаймын. Сол күйінде мен 25 жылдан кейін қазір зейнетке шығып жұрттың тілегін тілеп отырмын. Салтанатты жиын соңы мерекелік концертке ұласты. Гүлайна Мерген, Ибрагим Иманғазиев, жаңалықтар.